Ана туралы ән оқылғаннан кейін міндетті түрде әкеге де оқылары сөзсіз. Әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі-кезі келгенде тасып талам. Кезі-кезі келгенде жасып қалам. Бәрібір мұны өмірге ғашық балам. Құралақан емеспін қуаныштан. Қуаныштар алдымда құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келеді тірі арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбейтұғын. Ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағың бар ел менен ер намысын, тірі тұрса қолынан бермейтұғын. Қазір жасымыз 30-ға жақындап қалса, демек әкемнің де жасына жетіп қалғанмын. Бірақ әкеміз дәл қазір жанымызда жоқ, әйтсе де оның бүгінгі кештегі қолдауын мен сезетінім хақ.